Эх, балам, енді бізге ана районға баруға болмайды. Ана районда бізді іздеп жүр. Енді біз Полиция осы бар, жақта енді біз осы жақта бір үй қарастыруымыз керек. Үй сата ма екен мына жақта? Ақша бар ғой менде, айтпақшы. Неше Ақша теңге бар бар. сенде? Менде так 20 000 теңге бар. 20 000 теңге бір квартираны бір айға алға жалға алуға болады екен. Кеттік. Е, кеттік, қарап көрейік так. Ана жақта ұрыспай ұрысып жібермей ме екен? Мына Так. мынау негізі орталықтағы домдар, ана шеттегі домдарда үйлер арзан. Иә, шет қарап көрейік так. Ә, светофор қойсам, машина ағып кетпесін. Қой, бұл районда машина жоқ. Кезінде біз мықты болғанбыз бұл Ә. жақта машинамен. Иә, тыныш район. Ана жақта пойыз жүре ма? Мынау не? Бұл жақта пойыз да жүрмейді, жүре бер. Мә, қаяқта бар екен? Ана Так, екі мына үй домның нормально. біреуін қарау керек. Е, осы үйді қарап көрейік давай. Так, мына жақта бола ма екен? Так. Мына жақта ешкім жоқ па? Ремонты да жақсы екен. Еврей ремонтты дом екен. Мына нормальный сияқты ғой. Бірінші этажда ана кітапхана сияқты жер сияқты да. Сондай бірден ау деймін. Так, екінші этажда бар шығар енді. Мына жақта заттар сатылады. Опа. Квартира сатылады. Не дейді? О, квартира сатылады дейді ғой. Балам, сен бе квартира сататын? Иә, ассалаумағалейкум. Айтсам. Квартира нешеге аренда? Айына. Квартира 20 000 теңге. 20 000 теңге? Е, досым, сенде 20 000 бар ғой, бесиш. Как раз келді ғой. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Не, 20 000 теңге. Қазір берейін. Ба, не? Енді сіз үйді босата 20 000. тұрыңыз. А, айтпақшы. Сізде деген жұмыс бар ма? Бізде ақша. Ә, Балам, сенде жұмыс бар ма? Жұмыс керек еді бізге. Жұмыс бар ма? Жұмыс, иә, менде так жұмыс бар, ана ау осы қаланың шетінде грядка жинау керек күніне. Айына неше, айына? Күніне айына 100 000 теңге. 100 000? Грядка жинау деген оңай ғой. Нормально ма? Нормально. Жүз, о, Сен бауыр, жақсы. Білем, сен шыға берсе, біз үйді жинастырып, не заттарымызды Давай, қоямыз давай, дейік. давай. Давай, давай. Е, зат жоқ қой бізде. Шық, давай. Давай, шық. Жақсы, жақсы, сау болыңыз. Ой. Сен заттарыңды алып кетпейсің бе? Или қала бере ме? Қала берсін, квартирамен бірге сол. Жақсы, онда давай, кете бер. Давай. Шықшы. Шықшы. О, мынандай бөлме бар екен, екеуміз сиятын. Сосын О, кетіп қал. Ванна, Так, күшті екен үй. Әне Ванна. үлкен квартира ғой. Мына Ванна. холл, мына ас бөлме, мына жақ телевизор қарайтын жер, иә. Мына жақ бос бөлме екен. Бері кел. Досым, Қаз, қаз. Қаяқтасың? Қаяқтасың деген несі? Қаяқтасыз? Ой, қаяқтасыз? Мында. Тамақ ішейік. Міне, Так, тамақ бар ма еді бізде? міне, мына жақ саған. Сенің бөлмең болады осы жақ. Қаяқта? Мына жақта бөлмелер бар екен, күшті. О, күшті екен. Ана жақта дым жоқ қой. Е, сен ана жақта аласың ба, мен мына жақта алайын ба? Жоқ, ана жақта да бөлмелер бар, күшті, дивандармен. Екі диван бар ана жақта да. Не? О! Мына жақта Күшті екен, детский бөлме болған сияқты ғой, иә? 20. Yes, детский балдар жататын ба? Мына жақта Так, үлкендер қазір мен жататын жатайын. спальный. Иә. Ана жұмыс қаяқта екен, біз сұрамадық қой. Келетін шығар таңертең бірақ. Сол, таңертең келеді. Далаға шығып келейік, есіктегі тек кеттік. Кеттік, кеттік. Кілт. Или кілттен ма өзіне? Өз кілттен шығар, е? Face ID мен ашады Е, шығар, тұра. Face ID. Ой, Кілттен. Face ID. Ана қой. О, ағаш есік қой. Да, кілттеп кетейін. Кеттік, басқа Ағаш, этаждарға барып көрейік. Е, этаждар не бар екен? Бар ма екен? Мынау біраз Екі үлкен этаж этажды сияқты. үй екен мынау, үшінші этаж дейді. Не? Санап Мына көрейік. жақта да біреу бар Үшінші екен. этаж. А, күшті екен, кеттік. Балконнан шығып қарап көрейік. Вид қандай екен, вид. Айтпақшы, сенің атың кім? Менің атым ба? Иә, сенің атың. Досым, досым деп жүрген інімсің ғой негізі. Ой. Ей? Мына жақта балкон ба, не ол? Үй ау деймін. Үй ғой анау. Не? Мына жақта жабық сияқты ғой. Мынау мақтан кемпірдің үйі ма, не болып отыр мына жақта? Соны айтамын, селеварка. Айтпақшы, менің атым. Адамды тауып алайық та жүр. Давай, давай. Адресті сұрап алайық. Адрес сұрамадық қой сол. Әйтеуір орман жақта деп. Или не, ормандарды қарап көреміз бе? Давай қарап көрейік қазір. Кетіп қалған сияқты ол бір жаққа. Мазаламай ақ қояйық, мазаламай ақ қояйық. Давай, өзіміз тауып алайық. Так, орман жақта деп. Балкон болмағанымен жақсы екен. Андай. Аяғым талып қалды. Адамдар құлап кетпейді да. Иә. Так, үй сатылады да, екінші этаж екен. Бірінші этажға түстік. Мынандайлар жақсы екен, мынандай жазып қойыпты. Мына ақшамыздың бәрі кетіп қалды, тамақ, киім алу керек. Мына жақта квартира ма или кітапхана ма? Мына жақта не Квартира. болды? Біреуден не көріп кеттік. Кешіріңіздер, кешіріңіздер. Қаяқтан күшті екен, кәм тыныш, күшті район. Мынаның ішіне кіріп көрейік, дом емес сияқты. Әне су ағып жатыр, мына үй ма? Кіріп көрейік. Бір торговый центр сияқты жер сияқты ғой. Мына үй ғой анау. Үй емес мынау. Ой. Андай арендаға берілетін заттар ғой андай. Емес. Дүкен ашуға болатын. Бүкіл диван. Бүкіл пустой үй ма? Пустой үй деген үй емес, андай дүкен ашатын сияқты зат та. Қаяқта орман жақ, мына жақта қарап көрейік, кеттік осы жақта ма еді? Ар жақта емес шығар енді. Мына жақта қарап көрейік. Бірақ мен аяғым ауырады. Иә, қарап келейін ба мен? Қазір. Қарап көрсек. Қазір. Ой, мынау орман болып отыр оны. Қалай мінеміз біз мына жаққа? Адамдар да жұмысты қойыпты, иә? Мына жақта үшінші, так, крышаға шыға алмаймыз, ә? Мына жақтан шығуға бола ма екен? Так, опа, грядка. Короче, осы. Грядка оңай ғой. Е, балам, мына жерде емес па, қаяқта мінетін еді вообще? Мына жақта Жол таба алмай қалдық қой, мына жол ұстап қоймай ма? Міне жол бар екен. Кеттік, жол бар. Ой. Артынан ер. Ой, жол бар ма? Қазір келе жатырмын. Осы жақта шығар деп ойлаймын енді. А, міне, мына жақта шығар. Жақта ма? Кеттік, барып көрейік. Ой, мына тұр ғой не? Адам. Так. Балам, біз жұмыс жөнінде не келіп тұр едік, ана қара мен ақ араласқан домда бір бала айтқан еді. Иә. Киімдеріңіз де бірдей ма? Иә, иә. Жұмыс осы жерде, күніге келесіздер. Айтпақшы, күніне неше теңге? Бір күнге? Күніне бір стак ақша аласыздар, бір стак. Бір стак? Енді балам, енді мен аяғым ауырады, білесің. Видео. Енді бізде грядка жинау ауыр енді, білесің. Екеуміз, енді мына балам екеуміз кезектесіп жасаймыз. Балам емес негізі. Иә. Жақсы, жақсы. Келістік. Жақсы.